Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы одақтастық қатынастары туралы декларацияға қол қойылды. Бұған Өзбекстан басшысы Шавкат Мирзиёевтің Қазақстанға мемлекеттік сапары барысында қол жеткізілді. Өзбек басшысын Ақордада сән-салтанатымен қарсы алған қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев екі ел арасындағы сауда көлемін ұлғайту мәселесіне тоқталды. Қазақ-өзбек үкіметтеріне жақын арада сауда көлемін 5 миллиард долларға, кейінірек 10 миллиард долларға дейін жеткізу туралы тапсырма берілді. Ақордада өткен екі ел президенттерінің кездесуінен толығырақ Әселім Қалкен баяндайды. Өзбек басшысы Шавкат Мирзиёевтің Қазақстанға сапары Ақордада дәстүрлі форматта өтті. Құрметті қонақты салтанатты қарсы алу рәсімі, құрмет қарауыл ротасының бастығының президенттерге рапорт беруі, екі елдің ән-ұрандарының орындалуы бұл кездесуде де орын алды. Қос президент үкіметтер құрамымен танысып болған соң, Қасым-Жомарт Тоқаев қонағын Ақорданың шығыс залына шақырып, шағын құрамдағы кездесу өтті. Екі жақ стратегиялық серіктестіктің кең ауқымды мәселелерін талқылады. Саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық, көлік-транзиттік, мәдени-гуманитарлық қарым-қатынас мәселелеріне тоқталды. Президенттер екі ел арасындағы сауда айналымын өсіру мәселесіне де көңіл бөлді. Мы условились дать поручение правительствам наших стран предпринять самые энергичные меры с тем, чтобы в ближайшее время довести объем торговли до 3 миллиардов, а затем вывести объем торговли до 10 миллиардов. То есть это очень высокий уровень, но, конечно же, исполнительные органы должны очень хорошо поработать в этом отношении. Бұдан соң қазақ-өзбек басшылары кеңейтілген құрамдағы кездесуде екі ел арасындағы ынтымақтастық мәселелерін талқылап, бірқатар құжаттарға қол қойылды. Президенттер сауда-экономикалық ынтымақтастықты нығайту, оның ішінде өзара тауар айналымын арттыру, инвестиция тарту, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, құрылыс, көлік салалары бойынша кооперацияны дамыту мәселелеріне басымдық берді. Су, энергетикалық және мәдени-гуманитарлық салалар да қамтылды. Принято соглашение и контакты на сумму около 6 миллиардов долларов. И мы сегодня с уважаемым Касым-Жомарт Кемелевичем договорились, чтобы все, что достигнуто, вот как сделать, чтобы вся наша команда, особенно правительство, председатели, вот мы сегодня это предложение, я полностью согласен Касым-Жомарт Кемелевичу, что будут контролировать парламенты. Я думаю, это дадут своих результатов. Айта кету керек, Тоқаев пен Мирзиёев Қазақстан мен Өзбекстан арасында одақтастық қатынастар туралы декларация қол қойды. Екі ел басшылары бүгінгі қол жеткізілген келісімдер қазақ-өзбек қарым-қатынасындағы үлкен жетістіктер деп отыр. Бүгінгі кездесуіміздің маңызы зор, мәні терең, айрықша тарихи кезеңде өтуде. Елдеріміз биыл тәуелсіздіктің 30 жылдық белесін бағындырып отыр. Бірлескен күш-жігеріміздің арқасында қазақ-өзбек ынтымақтастығы барлық салада бұрын-соңды болмаған шыңдарға көтерілді. Таких результатов, я думаю, в наших истории отношений еще не было. В сфере транспорта отмечается взаимный рост объемов грузоперевозок, восстановлено авиасообщение между нашими странами. Кроме того, реализуются важные совместные программы и проекты в сфере образования. Тараптар машина жасау саласында 200 миллиард теңге көлемінде келісімге келді. Жалпы көрші Өзбекстанның мүмкіндіктері зор, дейді саясаттанушылар. Инвестиция тартуда Қазақстаннан асып түсуі мүмкін. Ол үшін өзбек елі инвестициялық климатты тартымдету жолында аянбай жұмыс істеуі керек. Ал екі көршінің ынтымақтастықты нығайта түсуі сауда көлемін екі есеге арттыруға мүмкіндік бермек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.